Мен сіздерге бүгін қалдықты заттардан үйге пайдаланатын заттарды жасағым келіп отыр. Ол үшін бізге осындай крышка керек болады. Крышкасымен осындай бутылканың үстіңгі несін аламыз крышкасымен. Және мен алдын ала оны қиып алғанмын. Және енді маған осындай гречка керек болады салафандағы. Енді біз оның аузын ашамыз да оны бүйтіп аламыз және ішіне үстіп кіргіземіз. Так, кіргізейік. Мені кіргіздім. Енді оны үстіп кіргіземіз. Қажет болады. Слай. Ал енді біз оны дұрыстап дүзу ұстаймыз. Оны енді жабылу үшін оны дүзу ұстаймыз да оны үстіп жабамыз. Міне кейде достар осындай зат шықты крышкасымен және төгілмейді. Ал енді біз оны тексеріп көретін боламыз. Ол үшін бізге осындай тарелка керек болады. Таза тарелка. Енді біз оны құямыз. Нашли гречка. Достар, міне ол құйылып тұр. Міне. Үйге керекті заттар осы қалдықты заттардан жасауға болады екен. Міне осындай менде зат шықты.